Ал Қызылорда облысының дихандары бақша көкөніс өнімдерін жинап алып, күздік бидай, сұлы, арпа секілді дәнді дақылдарды уруға кірісті. Одан бөлек мал азығын дайындауда. Жалпы сыр дихандары ағымдағы жылы 193 000 гектарға егін еккен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5 000 гектарға артық. Оның 90 000 гектарына күріш егілген. Әзірге қолда бар 4 000-дай техниканың 80% дала жұмыстарын атқаруға дайын. Тамыздың аяғына қарай күрішке орақ түседі. Дихандардың ендігі уайымы алқапқа су жеткізу және жанар жағар май қорын жасақтау. Күзгі егін жинау жұмыстарына облыс бойынша 9-да 1 000 тонна дизель отыны бөлінді. Ол 4 оператор арқылы шаруашылықтарға жеткізілетін болады. Жеткізу бағасы егістіктің басына дейін 265 теңге литріне бекітілген. Бүгін таңда 9-да 1 000 тонна дизель отының 309 000 тоннасы облысқа жеткізіліп, шаруашылықтарға таратылуда.